Сәлем, достар, сіздермен бірге. Иә, біз ол күліп отырған қасымдағы Дарханда. Иә, бүгін біз сіздермен бірге Сержан Дархан каналы. Бүгін біз балық аулаймыз. Бұл Let's Play'дің 10-бөлімі. Ана Дархан деген тақылдап күліп отыр. Иә, бүгін біз балық аулаймыз. Ура! Иә, қасым. О, бетіме түсті. Не? Жақсы алып отыр еді. Мен алдым ғой. Иә, міне, достар. Күтейік, не шығатын қазір, бізде не шықты мына? О, а, золото қылыш баяғыдан бері бар, иә, Дархан. Мен бүгін Дарханмен түсіріп отырмын. Уш шықты. Ей, балық па? Шіріген балық қой, не білемін. Иә, балық аулап отыр. Продолжить игру дейміз. Қазір ловить рыбу. Ё-моё, достар, ана шығып кетір еді, біреуін барсаң алып қалыпты. Қазір күтейік. Тағы бір. Өткен ана жерде кетіреді да. Біреу кетіреді, бір су ағып кетті. Прикинь. О, міне. Не шықты? Балық шықты. Иә, достар, жалғастырамыз видеомызды. Так, міне, менде қылыш бар, Екі золото кило қылыш. жасаймыз өзімізге, бірақ та ол. Қайда, екінші қатын жасап тастадық қой. Достар, бізге, яғни тым жасамаймыз, иә. Мен видеоны бүгін аз түсіремін, иә, короче, сундукта тым жоқ, бірақ салып қойып, жаман шіріген заттар салып қойып па. Үш кирка бар екен, тас. Иә, бізде үш кирка бар, ол бірақ тас, білесіңдер. Біз бүгін, ну, бастап қойшы. Так, достар, музыка тыңдайықшы, билейміз, ә? О, кішкене шықты. Бетімізден күшіш, достар, иә. Достар, бүгін біз лакки блок бұзамыз. Лакки блокты көрсек, айтыңыздар. Лакки блок деңдер. О, әне, достар. Дара, саяхатшы далалар, даралар істеп. Дара, лакки блок. О, міне, достар. Я сіздер қыздарский мультфильм қарайды ғой. Е, баяғы қарайтын болдық қой. Не шықты? Ой, құстың ұясы шықты ма? И жаңа Менде жапырақ шықты еще. Так, мынау мұзақ кез. Не шықты бұдан? Бұдан мынау руда шықты, руда. О, мына мақта шықты. Перо ғой, қайдағы мақтасы? Міне, руданы пісіріп жүр. Руда ма? Иә. Иә, кеттік. Қандай? Енді редстоун ғой, редстоун. Редстоун Красный бар. камень. Красный камень. Жүр, тағы іздейік. Братан. Кеттік. Тағы іздегенше бірінші мына пісіріп алайық. Сосын тағы да лакки блоктар таба саламыз. Иә? Міне. Ойбай, мындай ағаш болады. Мод қой өйткені, міне, достар. Модтар оп. О, тағы таптық, міне, достар. Өте жақсы, иә? Лакки блок өте маған қатты ұнайды да. Рахат. Сұм шыққан жоқ, ё, ма қалайша, прикинь. Ой, золото қылыш емес. Ол Білмеймін, мынандай шықты міне. Рас? А, ол ма? А, иә, иә, иә. Сондай шықты. Қой, привет. Так, мынаны пісіріп алайық та. Пеш жоқ қой бізде. Бар ғой. Міне, короче. Пеш. Пеш. Сосын мына жерге... Таяқ, таяқ, таяқ. Пока. Жоқ. Жоқ. Меніңше. Прикинь, ё-моё, жаман. Түсінбейді ол, түсінбейді. Ой, түсінбейді. Ей, сонда не шығады? Атам бас шыға ма, не? Достар, кешіріңдер, жаман сөз айтып жібердім ғой менде. О, прикинь, құлаттың ғой. О, жасалынбайды. Жасалынбайды, махаббат. Е, ол жасалынбайды ғой. Оны жасау үшін қайдан келеді? Е? Сербу. Мә, кран бар. Кран алайық. Кран. Қалай жасаймыз оны? Кеттік біз, достар, осымен видео аяқтаймыз деп қойсайшы. Жоқ, әрі де лаки блоктар іздейміз. Лаки, лаки, блоки. Лаки блок іздемегендер нені іздеп келеді екен? Өзіміздің басымызды іздейміз қайдан. Лаки блоктар деген негізі ондай көп бола бермейді. Түн бат, түн болып бара жатыр. Лаки блок. Ана жақта барамыз ба? Барамыз, батыр болғасын барамыз, нубтар істеп ана жаққа барып жүрмейміз әне. Ема, прикинь, ұралымыз ше. О, не шығады екен, қазір көреміз. О, Топор. Железный Железный топор. Күшті ғой. Жүрін. Достар, осымен үйге қайтып. О, әне, достар, тағы да біреуін таптым. Өзін өзі көбейе ме, қызық екен. Түн барып бара жатыр, түн барып бара жатыр. Түн батып бара жатыр. Не шықты, қазір көрейік. Ту. Ештеңе шыққан жоқ. Айны қара. Ой, сенде. Үйге барайық, үйге барайық, үйге таяқ, үйге шай ішіп алайық деп шай ішіп. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Видео ұнаса, лайк басыңдар және де каналға жазыңдар. Сіздермен бірге Сержан Дархан. Сау болыңдар.